Пәкістанның Пешавар қаласында әуе базасына шабу жасалған ланкестердің көзі жойылды. 10 шақты адамнан құралған қару топ Бедабар стратегиялық маңызды нысанды басып алмақ болған. Жергілікті ақпарат құралдарының хабарлауынша қақтығыстан 6 содыр қаза болды. Атыс кезінде 22-сі жарақат алған. Қазір қала жіті бақылауға алынды. Осы елдің премьер-министрі қаскүнемдерді тауып қатаң жазалайтынын мәлімдеді. Ланкестік әрекетті Тахрик-и-Талибан радикалдық ұйымы өз мойнын алды. Айта кетейік, экстремистер өткен жылдың 90 айында мектепке шабуыл жасап, 150 оқушының өмірін қиған болатын. Осыдан кейін Пәкістан билігі тәліптерге қарсы күресті үдете түсті.